Всем салам, это Футзал Казахстан. Данное видео выходит при поддержке крупнейшего инвестора в казахстанский спорт компании Алимбет. Спасибо, что поддерживаете казахстанский спорт и футзал в Казахстане. Қабылбаев өнер көрсетеді. Және міне Вандерсон Мануэль Перейра да Силва есеп ашып кетті. Қайрат командасының қақпашысы. Бұған дейінгі екі ойында Жоау Пауло деген бразилиялық қақпашы тұрған болса, бүгін Вандерсон бірінші минуттан ойынды бастады. Осылайша қайраттықтар үшін бүгінгі ойын өте сәтті басталды. Тосқауыл жиі орын алып жатыр. Бұл жерде Нулеттің соққысы және гол! Егор Нулет есеп 1-1 құрметті жанкүйерлер. Кездесудің алғашқы 5 минутында 2-1 гол көріп отырмыз. Бүгінгі ойын Алматыдағы бұл жерде Тұрсағұлов бірінші кездесуде гол соққан еді. Міне бүгінде голсыз кетпей отыр. Дәурен Тұрсағұлов бәрекелді. Есеп 1-2. Ұзақ уақыт жарақаттан соң алаңға оралған Дәурен Тұрсағұлов Алматыдағы алғашқы кездесуде де қанжығасын байлаған еді. Бүгінде міне мергендігімен көзге түсіп отыр. Өз қателігін бірден жуып шайғандай еді, бірақ бұл жерде Қайрат командасының қауіпті шабуыл және Асерсон есепті 3-1 етіп отыр. Қайрат командасының пайдасына қорғаныстағы қателік ақтөбеліктер үшін өкінішті аяқталды. Осылайша Асерсон алматылық Қайрат командасының 3-ші голын соғып отыр. 20-шы нөмірдегі бразилиялық ойыншы қанжығасын майлап отыр осылайша. Және Альберт Ақбалақов. Есеп 3-2. Альберт Ақбалақов камераға барып нәрестесіне голды арнады. Есеп айырмасын қысқартып отыр. Ақтөбе командасының басты сұрмергені. Есеп 2-3. Әлде болса алматылық команда алды. Дедезиньода 58 гол болатын. Параллель матчта егер Дедезиньо гол соқпаған болса, онда Альберт жетуге сәлақ қалар еді деп айтқанымызша болмай еді. Бұл жерде Асерсон есепте еселеп кетті. 2-4. Бүгінгі матчта дубль автор атанып отыр. Асерсон Алматыдағы қос ойында да жолы болмаған ойыншылардың бірі еді. Асерсон бүгін міне қос тобымен көзге түсіп отыр. Ал жоғары прессинг қазір. Прессинг өз нәтижесін берді. Эдсон Гомес алматылықтардың 5-ші голын соқты. Спорт сарайына жиналған жанкүйерлер біртіндеп аренадан шыға бастады. Бұл дегеніміз өз командасына деген сенімнің